Сәлеметсіңдер ме? Қазақ тілі сабағын бастаймыз. 98-ші сабақ, сабақтың тақырыбы сын есім. 56-ші жаттығу мәтінді тыңда. Атан түйе шөккен жер. Жасы 80-ге тақаған кезінде Райымбек батыр еліне мені ана тұрған ақ атанға мінгізіп, көштің басын хан тәңірге бұрыңдар. Ақ атан шөккен жерге елді қоныстандырыңдар депті. Бәрі қарт батыр айтқандай болады. Ел көшін тауға қарай бұрады. Көш қазіргі Алматы қаласы Райымбек даңғылы бойындағы ортада орналасқан жерге жетіп тоқтайды. Сол араға атан түйе де шөгеді. Ел осы араға қоныстанады. Көп ұзамай Райымбек батыр дүние салады. Батырдың зираты да сол жерге орнайды. Бабаңнан саған не қалған кітабынан? Мәтін неліктен атан түйе шөккен жер деп аталады? Себебі Райымбек батырдың елі атан түйе шөккен жерге қоныстанады екен. Мәтінен сын есімдерді тап, батырдың зираты сол жерге орнатылған. 57-ші жаттығу мақалдардың ішінен мәтін мазмұнына сәйкес келетін тауып жаз. Егіннің жайын еккен білер, ексең егін, ішерсің тегін, сәуір болмай тәуір болмас, отансыз адам ормансыз бұл, айлалы батыр алдырмас, еңбегің қатты болса, татқаның тәтті болар. Бұл жерде мақалдың ішінен мәтін мазмұнына айлалы батыр алдырмас, мақалы сәйкес келеді. 58-ші жаттығу кестені толтыр. Адамға тән қасиеттері, жағымды қасиеттері және жағымсыз қасиеттерін екі кестеге бөліп жазамыз. Жағымды қасиеттері қайырымдылық, әдептілік, мейірімділік, сабырлылық, сыпайылығы, тәртіптілік. Ал жағымсыз қасиеттері қатыгез, қорқақ, өтірікші, әдепсіздік, тәртіпсіз болғаны және шыдамсыз болғаны ол адамның жағымсыз қасиеттері. Шығармашылық үзіліс 59-ші жаттығу сөздіктегі сөздер қай қарындаш түсіне сәйкестігін тап. Сонан соң оларды тіркестіріп жаз. Аю, қоңыр аю, ақ қар, қара шоколад, қызыл раушан, қызыл түлкі, көк аспан, сары балапан, жасыл шырша. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.